жақсылап жазамыз. Саламатсыздар ма, менің қымбатты тыңдаушыларым, қал жағдайларыңыз қалай? Мен тағы да өздеріңізбен бір оймен бөліскім келіп отыр. Десек те, бұл ой менде бұрыннан болған. Негізінде бұл ойды еске салған Facebook. Facebook'та баяғыда бір қаншасыншы жылдар екенін білмеймін, есімде жоқ, бірақ Facebook парақшасында бар. Менің мынандай жазбам болған: адам жақсы не жаман болып екіге бөлінбейді. Белгілі бір жағдайларға байланысты адам жақсылық не жамандық жасауы мүмкін. Соған қарап адам адамға баға береді. Ол жақсы адам немесе ол жаман адам деп. Оның істеген істеріне қарап баға береді ғой сонда. Сонда солай жазған болатынмын. Бірақ белгілі ғалым ағамыз: Назира, мен сенің бұл ойыңмен келіспеймін, өйткені адам екіге бөлінеді, жақсы адам, жаман адам болып бөлінеді, бөлінгенде қандай деген. Бірақ десек те, мен өзімнің ойымды әлі өзгертпедім. Шын негізінде дәлелдей түсті, қазіргі өмір, қазіргі жағдай дәлелдеп отыр. Өмір жалпы дәлелдеп жатыр маған. Адам өмірге келген кезде біз бәріміз тап-таза болып келеміз ғой. Сондықтан бізде таңдау еркі болғаннан кейін белгілі бір жағдайға байланысты жақсылық жасауымыз мүмкін, жамандық жасауымыз мүмкін. Бұл енді өзіміздің іс-әрекетімізге байланысты, өзіміздің қарым-қатынасымызға байланысты. Десек те, біз адамдар ұмытпауымыз керек. Сіз кімге жақсылық жасап жатсаңыз да, кімге жамандық жасап жатсаңыз да, адам ол нәрсені ең бірінші өзіне жасап жатыр. Өйткені сіздің жақсылығыңыз да, жамандығыңыз да ол тек қана сізді тауып қайтады. Міндетті түрде қайтады. Әлбетте қайтады. Тағы мынандай жаңсақ пікір бар. Ол ойлайды адамдар, адам өзгермейді деп. Адам өзгереді. Жамандық жасап жүрген, өмір бойы жамандық жасап жүрген адам бір-ақ күннің ішінде жақсы жаққа өзгеріп кетуі мүмкін. Өмір бойы жақсы жолда жүрген адам бір-ақ сәтте жаман жолға түсіп кетуі мүмкін. Сондықтан еш нәрсеге бұл өмірде не жоқ, гарантия жоқ. Сондықтан міндетті түрде адам өзін өзі бағалап, өзін өзі басқара білу керек. Біз көбінесе белгілі бір салада қызмет атқарып, бір нәрсені, біреуді басқарғанды жақсы көреміз, бірақ адам баласы өз-өзімізді басқаруға кейбір сәттерде әліміз келмей қалады. Десек те, осы сұраққа мен алдағы уақыттарда адамның өз-өзін басқару деген сұраққа да міндетті түрде өзімнің ойымды жазатын боламын.